дегенмен қоғамда бір әртүрлі пікірлер бар. Бір адам бай болу үшін ең алдымен байлар сияқты өмір сүру деп қабылдайды. Ол қалай десеңіздер, байлар сияқты киінгісі келеді, байлар сияқты тамақ, қымбат ресторандардан тамақ ішіп, өмірін сол дағдыға қалыптастырғысы келеді. Ал енді екінші типке келетін болсақ, олар бір үнемдеп бір андай бір сәл ақша шығып кетсе, жоқ, мен оны үнемдеуім керек. Ол ертең бір керегімізге жарап қалар, артық шығын шығармау. Бұл екінші типке жатады. Осы екі типтің қайсысы бір байлыққа жетер еді? Түсінікті, қараңыз, бұған тағы да мен жауап берсем, негізі кішкене маған жақын темалар болды. Мына мәселенде де жаңағындай, бұл жерде бірінші жаңағы байлар сияқты өмір сүріп барып баю немесе үнемдеп барып баю деген екеуі де негізі кішкене қандай дұрыс ұғым деп айтуға келмейді. Неге? Себебі анау нәрсе бар ғой, біздегі дұға жасаған кезде амал еткеннен кейін барып дұға жасасаң оның эффектісі әлдеқайда жақсы болады деген бар, иә. Сол сияқты біз андай адамдар жаңағындай, бірінші мен бай сияқты өмір сүремін, потом барып маған байлық береді деген қате. Немесе мен үнемдеймін, потом байын, тоже қате. Байлар үнемдеп барып байған жоқ, немесе байлар сияқты өмір сүріп барғаннан кейін барып байған жоқ. Олар белгілі бір әрекеттерден кейін байыды. Яғни мәселе жаңағындай бай сияқты өмір сүру деген кезде барып қымбат ресторан тамақ ішу, немесе барып көлік кредит алып алу емес. Ол жерде ол солар сияқты білім іздене алу, солар сияқты ойлай алу, иә, солар сияқты сөйлей алу, солар сияқты жалпы өмір сүру андай салтын ұстану. Ақша шашу емес, салты, именно ол қалай ойлайды, өзін қалай ұстайды, қандай кітаптар оқиды, мысалы ол сол момент айтады. Екінші, үнемдеу деген мәселеге келген кезде біз назарымызды неге бұрамыз, сол нәрсе бізде көбейеді. Мысалға қазір любой адам келісуі мүмкін, мысалға сен бір көлікті алғың келетін болса, мысалы камри 70 болатын болса, сен камри 70 ойлайсың, алғың келеді дейсің, көшеге шықсаң почему то сол машинаны көре бересің, кездесе береді тағы жерде. Неге? Бұрында көрген мәселен, просто сен қазір оны фокусқа қойғаннан кейін жей көресің. Сол сияқты үнемдеу фокусқа қойсаң, значит сенде ақшаның жоқтың жей көресің деген де. Сол сияқты бұл жерде үнемдеу емес, үнемдеу деген кезде ақшаны емес, уақытты үнемдеу, уақытты бос нәрсеге құртпау деген мәселе. Дұрыс жағынан түсіну керек. Иә, дұрыс жағынан түсіну керек. Бұл жерде жаңағы екі мәселені біз қалай түсінеміз, соған байланысты. Сол ол мысалға жаңағыдай мен сізге телефонды көрсетсем, сіз артын көресіз, мен артын көремін, алдын көремін деген сияқты. Бірақ мен әдемі сөйтіп көріп тұрмын, мүмкін сіз артын ғана көріп тұрсыз. Сол сияқты адам қай жағынан қарайды, соған байланысты, иә. Менің ойымша дұрыс жағы жаңағындай байлар сияқты өмір сүру деген кезде бұл байлар сияқты әрекет ету, даму, кітап оқу, курстарды қарау. Ал үнемдеу деген кезде бұл ақшаны емес, в основном уақытты үнемдеу, энергияны үнемдеу деген мәселелерге қарастыруға болатын сияқты.